Сен Тараз шетинде да неде турасың го аулда? Ие. Сол жерде аулдын адамдар казакча билбейт. Бираз орусча сүйлөйт. А негизи булай болгон го, Атарвановка деген жер бар жа, Гродикованын бер жагында го энди. Мына жагы. Казыр ошол жакта көшө бар. Сосын мына жагында Кыргыз аул дейт, Шхоз деген аулдар бар. Жа новостройка дейбиз, жа Карасу деген аул бар. Сонун жөнүндө Түрксүп деген аул бар. Жа Еркебулан Сейдахмет бар го биздин. Сол сол аулдан, калгандар башка аулдан. Залиев. Ие, солордун баары бир адам болгон биздин жана Түрксүптү аулда. Аскар деген киши 40'ка келген, сондай көк баршы ғой енді. Мынадай морты бар, өзінің буцыы бар. Буцыын көрген кезде ана өмірімде мен бірінші тірі буцыы. Темір ма? Темір соны болтпен бүйтіп бұрайды, бүйтіп күлішпен жеген. Сөйтіп сол кісі ойнайды, команда жинайды. Сөйтіп ауылдың командасы ана жаққа барып ойнайды, мына жаққа барып ойнайды. Кәдімгі атарба бар ғой. Соған жиі болып 11 адам келді. Командный автобус ғой былайша айтқанда сол заманда. Сөйтіп кетеді де ана ауылға барады. Одан кейін ол басқа ауылдар шақырады. Сосын мынандай үрдіс пайда болды. Біреудің жа асып береді ауылда. Сол үй жаңа DVD сатып алады. Сол болады магнитофон, тифайл деген сияқты. Сондайларды приз қып береді. Сол жерге барып ойнайтынбыз. Сосын мен мына Тараншет жағындағы ауданға кетіп қалған кезде бір сол көшеде бір 2-3 көше жиналады да, команда жинайды да, басқа бір көшеге барып ойнайтынбыз. Ол кезде кәдімгі мен өтірік айтпай қоямын, бір 5000 теңге, 3000 теңге береді, ақша береді. Сөйтіп барып футбол ойнап қайтатынбыз. Енді Таразда қазір қалай екен? Шығып жатыр ма бауыржандар жаңадан? Жас таланттар. Жас таланттар. Бақтиярлар. Таусылмаған ғой, жалпы ешқашан таусылмаған. Шығып келе жатыр. Мен осы барған кезімде мынандай бір қызықты фактілерге жолықтым. Біраз жаңағы футбол жылнамаларын жазатын журналистер бар ол жақта. Бақыт Сарбаев деген кісі бар. Сол кісілердің жазбаларын қарадым. Мен өткен жылдан бері зерттеп жүрмін ғой енді. Жамбыл футболы, Тараз футболының тарландары деген сияқты бір тақырыппен мақала, кітап қып, кітап шағып, ең болмаса сөйтіп жазсам ба дедім. Сөйтсем бұлардың барлығы былай болған екен. 1945 жыл, екінші дүниежүзілік соғыс аяқталады. Сөйтіп 46-47 жылдары, 48 жылдары әкеп төге берген ғой адамдарды жағы. Пленде ұсталып қалған. Гректерді айтып отырсың. Иә, Украинада ұсталып қалған екен. Қырым, Украина жерінен ұсталып қалған адамдарды сөйтіп жер аударып осында алып келеді. Сол кезде Димаш Ахметұлы Қонаевтың кез ғой енді моноқалалар салу деген, Қаратау, Жаңатас деген екі қала салынады. Екеуінде де рудниктер болады. Кен байыту. Иә. Сол жерде жұмыс істей бастайды адамдар. Біреу жаңа біразы Павлодардан келген, біразы жан жақтан келген, сол жерде туып өскендер бар жаңағы. Сол кездегі фамилияларды көрсеңіз енді мәссаған жаңағындай фамилиялар ғой, грекиялық. Бір фамилия бар, Пападополус деген кәдімгі адам бар. Ол қазір Грекияға көшіп кетіпті. Яникопулис деген сияқты адамдар. Қаратау қаласында дүниеге келген, мынандай ауылда дүниеге келген, соның айналасында. Соның барлығының ішінде мынандай бір екі фамилия, жаңа Рот деген кісі енді атақты неміс кісі. Ол сол жастар, балалар футболын зерттеген, соған мән берген. Содан тұрады да Мутиди, Хутиди деген кісі, екі грек, сол Тараз футболының қатысы бар. Сосын Христофор Георгиевич Каскиниди деген кісі болған. Ол менің бапкерім болған кезінде, грекиялық кісі. Сосын Щербаков деген кісі болған екен. Ол енді атақты бапкер болған. Сосын жаңағы осындай фамилиялар. Одан кейін Яковенко деген фамилия бізде өте қатты кездеседі. Оның балалары да сол жерде тұрған, кейінгілері Украинаға көшіп кеткен, Украинада Днепр командасында өнер көрсеткен, кеңес үкіметінің чемпионы болған. Одан кейін Яровенко деген екі ағайынды кісі болған. Енді ағасы да футбол ойнаған, інісі өздеріңіз білесіздер, олимпиада чемпионы болған. Мысы Қаратауда дүниеге келген адам. Кеңес үкіметінің ұлттық құрамасында ойнаған, кеңес үкіметінің олимпиадалық құрамында ойнаған, Қайратта ойнаған, Днепропетровскте ойнаған. Кеңес үкіметі кубогының иегері. Енді ана кісінің жаңағы регалийлерін оқысаң адам шошиды анау кәдімгі кіші. Кеңес үкіметінің сен Қаратаудан шыққан адам сол. Кеңес үкіметінде өмір сүрген адамдар жылатып жіберейін деп жатсың ғой сен. Иә, сондай адам. Енді одан бөлек жа Дүйсен Бөлегенов деген ағамыз бар. Солармен бірге ойнаған, неше түрлі команда ашқан, ардагерлер лигасының жетекшісі. Қазір жаңа өткенде айттым ғой, команда ашайын деп жатыр деп. Қаратаудан Талас деген команда ашайын деп жатыр. Өйткені ана Лашын, Игілік деген командалар, олар частный клубтар еді ғой бұрынғы. Қазір сол аудан орталығына
өткен стадион бар. Сол стадионды мен саған бір қызық айтайын. Ол стадионның тарихында оқыдым. Сөйтсем, жаңағы завод қызметкерлерінің ішінде бір адамдар осылай белсенділер ғой енді. Давайте стадион жасайық, стадион соғайық деп. Жаңа жұмыстан кейін шығып, бәрі асар жинап, ішінде строительдер бар, Украинадан келген адам бар, неміс бар, гректер бар, солардың бәрі жиналып, стадионды солар соққан екен. Шотландиядағыдай болыпты да, иә. Иә, бір осындай оқиға, бір Хофенхаймда ма, Зинсхайм деген ба, бір қалада болған осында. Осыдан 2-3 жыл бұрын ба, ана әйел кісі басқарып, Германияда болған осында. Өзі архитектор болған, бір ішінде бір асар мен салынды ма, Қарабалдағы стадион. Сондай болған екен. Сосын енді мемлекеттен кішкене көмектескен шығар, партия дейді ғой ондай кезде. Сөйтіп стадион салынған, сөйтіп одан енді жалғыз өз Қаратау ғана дамып кетпеген ғой. Қасында Жаңатас бар. Жаңатаста дамыған, футболды ойнап, аналардан қалыспаған. Сосын мысалға Горовенко деген кісі бар ғой қазір. Қазіргі Қазақстандағы перспективасы зор, мықты бапкер. Қазір осы инсайт ретінде айта кетейін. Қазақстан жастар құрама командасына тағайындалған жоқ ол әлі. Осы бір екі күнде ресми түрде мен ғой инсайт жасап жүрмін. Ресми түрде бекітіледі. Қайрат Нұрдәулетов кете ма сонда? Жиі кетіп қалды ғой болды. Міне осы 2-3 сағат бұрын кетті. Қайрат Нұрдәулетов. Иә, Асқар Адырысов деген өзінің әріптесін алып, біз ол жерге шығарып салдық десек те болды былайша айтқанда. Талдықорған бара ма енді? Иә, Талдықорғанда сол жақта жаттығу жасайды. Енді Қайрекен қазір өте қиын жағдайда. Өткен жылы Мақтааралмен мықты ойнаған, өз-өзін көрсеткен, мүмкіндікті пайдаланып кетті. Осындай болды, иә. Енді қазір ол Жетісумен осындай нәтиже көрсетпесе, ең соңында болып аутсайдер болып командасы жүрмей қалса не болады? Өте қиын, психологиялық қысымға түседі. Сондықтан Қайрат Нұрдәулетовке көмектесуіміз керек, қазақтың бас бапкері осылай қолдау керек. Қолдау керек моральдық тұрғыда. Мақтааралға кім барады енді? Мақтаарал жалпы ойнай ма деген үлкен сұрақ туындап тұр. Кешегі ақпаратта да мен де оны растап жазып бердім. Швейцариялық компания өтірік. Фейк, ондай компания жоқ, адресте тіркелмеген, ондай шот, сондай компания бұрын болған, осы қараша айында ма, бір 2-3 ай бұрын ликвидирован ол компания. 1,5 миллион ақша өтірік ақша өтірік болып шықты. Білмеймін мен. Жаңа әңгіме Жаңатаста. Сол Жаңатас олар да дамиды, сөйтіп жалпы оны Тараз футболынан таланттар шыға береді анау мынау деген, соның бәрі Қаратаудан екен ғой негізінен. Көрдіңіз бе? Сол Қаратауда ойнайды да бұлар бері қарай келеді. Сосын бұл жерде Тараз қаласы енді орталық қой, бүкіл жаңағы Қаратау үшін ол Мадрид былайша айтқанда Тараз. Соға 90 километрге барып білесің мысалы да. Соған барасың, Ойықты химик деген стадион бар. Ана жерде фосфорит СК деген компания, команда болған. Спорт комплекс зауыттың командасы. Сол команданың 4-5 ойыншысы Грекияда тұрады екен әлі күнге шейін. Олар Қаратауға келеді екен. Фотосын көрдім. Оларға шапан жапқан, кубок берген. Олар Грекияда бір командасы бар. Атын ұмытып қалдым. Манос деген ба? Бір сондай бір атын ұмытып қалдым, кітапта бар. Евстафий Пехлевани дейді, сол жақтан еді екен. Қазақстаннан, Қаратаудан, Жаңатастан көшкен гректер, бәрі футболистер болған кезінде. Солардың жаңа любительский командасы бар екен. Олар сол Пехлевани дейді, бәрі Грекияда тұрады екен. Енді қараңыз, одан қалғандар жан жаққа кете бастаған, бірақ дегенмен Қаратауға Христофор Хаскиниди Коскиниди арқылы сыйлықтар беріп жібереді. Байланысты. Иә, жаңағыдай доп, бірдеңе футболға қатысу. Сол СК фосфорит деген команданы ұмытпай соған көмектесіп тұрады екен. Ардагерлер матчын өткізеді. Енді ана жерде бір ардагерлер матчын өткізген, сол кездегі фотоны көрсең енді Сейілді Икрамұлы Байшақов, енді ол кісінің де тікелей қатысы бар ғой ол жоқ еді. Құралбек Ордабаев, Тимур Сегізбаев атындағы турнир өтеді екен жыл сайын Қаратауда. Оны мен білемін енді жалпы көпшілікке айтып отырмын да. Сондай атақты адамдардың турнирі сол жерде өтеді ойлашы. Алматыда, Астанада өтпейді, сол жақта өтіп отыр да мысалы. Зеренде де біреу өтеді деген сияқты. Сондай былай қарағанда футболдың бір кішігірім дәстүрі қалыптасқан, кішігірім деп енді әжептәуір қалыптасқан, кішкентай қала ғой енді дегенмен. Сондай жерден атақты футболшылар шыққан, сосын бапкерлер системасы, жүйесі қалыптасады да мына жаққа келеді. Алғашқы тәлімгерлері Ваид Абдулхамитұлы Талгаев. Ресей чемпионатында өздеріңіз білесіздер дүркіреткен Лестер сияқты теректі жұлмалап алып шыққан кубокты жеңген Ресей кубогын Никитенко болған қасында ассистент Литвиненко ше Литвин футболшы ғой Тараздық ол сол жақтан шыққан ба жалпы жоқ енді ол қазір ол кісілердің бәрі жоқ қой енді қазір жоқ Тараздан ғой жаңағы гректер бәрі көшіп кетті немістер қалмады бірақ қазір бапкерлер үйретіп кеткен сол кезде сол кісілерден тәлім алған бапкерлер қазір мысалы қалада жүр Асқар Күшікбаев деген кісі ол кісі де сол Қаратауға қатысып бір сол жақта ойнаған жаттықтыру методикасы қандай сонда ол қандай ерекшелігі бар сен көрдің ба мен өзім ойнаған кезде ма жоқ қазір мысалға
Қазір енді жастар дайындап отыр. Көп бапкер өзінің несін айта бермейді ғой, көрдіңіз бе? Мәселе қайда? Сен ойнаған кездегі жа екі касание ол, үшінші касание жасасын, қуып жібереді. Иә, иә, сондай болатын. Сосын жаңа бір-екі упражнение бар, адам қиын, өте қиын. Жа, Христофор Хаскинидің бір сондай болады. Бір минут кім аяғын көтеріп тұра алмайды? Жа, былай еңкейген кезде былай аяғын көтеріп тұра алмаса, тренировкадан қуып жібереді. Дайындалып, сосын барып кел дейді. Вообще кыргызбитти оо. Кимге коштым? Одо со Христофор Георгиевич, Христе дейтимиз о кезде. Он башка бир бапкерге барып ойнаган дурус одан да ши. Шын айтканда барбы? Сүйт өндү эң төзүмдүү сондойлор гана калат. Содон кийин жа ФЦ, биздин ФЦ деген жок кой, өз жыл сайын Казакстан чемпион болот. Энди сондой нерсе калыпташкан көрдүңүз бе? Сондой бапкерлердин тизбеги бар ана жерде. Атактык адамга балдар бапкери бар. Жа Исламхан, Зайнудиновтердин баарын бир жерден чыгып атыр го энди ул демек. Мисалы Достар, бірінші бол жобасының демеушісі Фонбет компаниясы. Тіркелу кезінде бір бол промокодын енгізіп, 200 мың теңгеге дейінгі бонустар және клиенттер үшін керемет акциялар ала аласыз. Ендеше төмендегі сілтеме бойынша өтіп, бәстігіңізге болады. Ескере кетейік, құрметті достар. Бірақ бәстігі бұл ақша табудың жол емес, ойын сауық екенін есте сақтаңыз. Келесі легі кім енді Исламхандардың мен соны сұрайын деген ғой. Қазір енді Беларусияда ойнап жүрген жаңа Абинур Нұрымбет деген баламыз бар. Ол үздік болған ба кеше? Иә, Беларусия чемпионатында открытие года деген сияқты сондай алып отыр. Енді оның жасы 18-де өзің ойла. Мысалы, открытие года. Оны жаңа Қайсар командасы алады деген әңгіме бар. Өйткені бұл ортада шын айтуымыз керек бір агенттер араласып кетіп отыр. Ол енді 18 жаста Тараздан сондай бір бала шықты ма болды ғой агенттер жұлмалап алып болады ғой сол агенттер араласып кетіп енді оны КПЛ-ге қайтадан әкеліп оны бір командаға Қайсар сияқты командаға орналастырғысы келіп отыр сосын статистика бойынша Қазақстандағы премьер лигада өнер көрсеткен өткен жылғы бүкіл командада бір Тараз футбол мектебінің түлегі бар Қайсын алып қарасаң? Сербиядан бір футболист бар, және Тараздан бір футболист бар деген сияқты. Өзіңіз ойлаңыз. Қазір Тараздың жағдайы қалай болып отыр? Тараздың жағдайы осы видеомыз шыққан кезде Тараз футбол клубының президенті белгілі болып қояды. Біз бүгін 4-ті күн отырмыз, ертең тағайындалады. Ертең шығатын шығар бәлкім видеомыз. 5-ші қаңтар күні Ерлан Сүйінбаев деген кісі президент директор болып, иә, клубтың президенті болып тағайындалады. Ол спорт директоры Нұртас Құрғылинді алады деген ақпарат тараған, ол өтірік, жанаспайды шындыққа. Бас бапкер мәселесінде 3-4 кандидатура бар, олар таңдап жатыр. Енді Таразда бас бапкер мәселесі енді қатты бір проблема емес, өйткені сол қаланың ішінде қазір жұмыс жүрген бір топ тренерлер бар. Расын айтқанда Дмитрий Алексеевич Агай бірінші кандидат, мысалы, Тараздікі сол жақта тұрады. Нұркен Мазбаев, Алмас Құлжынбаев. Сосын Ринат Алиуетовтың де есімі кішкене-кішкене аталып жатыр. Олардың Жандос Ахметов неге алып тастады, не ұнамай қалды? Жаңа әкім істеп отыр ғой бұны? Иә, әкім екі рет ауысып кетті ғой сол Жандос Ахметов бапкер болғалы бері. Жандос Ахметов кризистен шығарып, анау қарыздарын жаңағы 4 жыл, 5 жыл төлейтін, бөліп төлейтін қылып істеп енді қыруар емгек атқарды ғой. Енді әркімде әртүрлі пікір ғой, көрдіңіз бе? Әкімдіктегі адамдарға сіздің қалай айтасыз? Ол әкім баяғыда бұл болған әкім. Ол әкім қазір өмірде жоқ, көздеріңіз білесіздер. Одан кейін тағы бір әкім ауысқан. Ол әкім қазір басқа министр болып кетті. Оған не қатысы бар мысалы? Әркім сөйтіп кете береді. Әкімге байланысты ғой ол. Мысалы, қазір келген әкім, сен кім атың кім? Жандос па? Сен жұмыстан шықсай дей салады ғой болды ғой, қарай соған. Талмайды. Не болып отыр ана проблемалар қалған? Шешіліп отыр ма? Қалған проблема ғой, енді қарыз жоқ клубтың. Енді қазір биыл кішігірім бір бюджет бөлсе, бірінші лигадан премьер лигаға шығу деген тапсырма қойса, шыға алады менің ойымша. Енді қазір жан жақта жүрген бір 3-4 игрокты алып алса, өткен жылы ойнаған жігіттер бар, солармен ақ шығуға болады, аса қатты бір проблема жоқ. Алла, Мақтарал туралы не айтасың? Мақтарал футбол клубына 200 миллион теңге берілген. Енді ол ауданды да түсінуге болады, ауданның әкімдігінде сондай шығар енді бюджет. Иә. Енді міне 200 бар, оны алып ойнаңдар дейді. Соны айтады, біз премьер лигада ойнаймыз, 200 жетпейді, бізге 800 керек, как минимум дейді. Енді 800-мен ойнап шығуға болады енді. Өйткені сен айтып отырмын ғой, поездбен жаңа самолеттің ақшасы енді масқара ғой енді. Өте көп кетеді. Жартысы кетіп қалады. Иә. И то Мақтарал деген енді хорошо, что Құдай сақтап, Шымкентте тұр. Биікте жатады. Биікте ол көп команда сол жерде жатады. Ордабасы сол жақпен ойнайсың, Тұранмен сол жерде ойнай бересің, Түркістан, осы облыстың ішінде жүре бересің автобуспен да. Қызылордаға бүйтіп барып қайтасың. Иә, Қызылордаға барып қайтасың, Алматыға барып қайтасың. Тараз жоқ мысалы. Енді қалғандарын самолетпен шығуға тура келеді. Астанаға ендігі жыл тем более келмейсің.
Астана Арена жок, э. Сол сол жакта ойной берет, сол 200 миллион жетип калады ау деп ойлаган го, ашама. Жок, ул логистикага кетет, ул айрык бермейми канчама адамга. Жап жас мыкты футболчулар чыгып келе жаткан, кадимги өзүнүн местный балдары менен ойноп жүргөн команда дейт. Сону кичкене бир колдоп жиберип, мен каршы эмес, Мактарал ойносун, акчасы болсо кирсин арене. Бирок жок го акча, акча жок болсо калай дейт. Сонда бир өлкөдөн, бир региондон көп футбол клубунун чыгып кетүү де проблема, да? Проблема болуп атыр го, э? Облустун бир жакта футбол дамымай жатса, экинчи жакта ана жакта. Энди облустун башчылыгы Мактаралды планга киргизип аткан жок го маселеси. Кеткен Туран бар го. Туран бар, өзүбүздүн командабыз бар, Туран бар, Тунанын академиясын соо керек, анын инфрақұрылымы бар. Шаш этектен жетип атыр. Миллиарддаган акча кетет оган, дурус па? Эмне истейт анын Мактаралды облус? Мына жерде өздөрүң бир билесиңер, аудандын командасы экенсиңер акыр дейт. Ал ауданда жок, кичкирим уруйун. Биринчи лига. Кайтадан ауданда жок, ал аудан өз кичкентай аудан деп, аны 2ге бөлүп жиберди. Мактаралга жетсей деген командасы бар. Бюджет тагы да. Эң акырсы жетсей мен Мактарал кошулуп кетсе да, эң акыры бир команда болсо да, жаман болмасын. Бирок энди бөлүнүп кетти. Ал айтат, биз жетсей ауданданбыз. Өзүбүз Мактаралбыз. Энди арине ал ким менен бириккиси келет? Бириккиси келмейт. Ошондой сында проблема. Бирки ал жакта өтө кызык бир история болгон да. Ковид кезінде ол жақ көкпар шауа береді ғой енді. Көкпар шауып жатыр да. Өткенде айттым ғой, сөйтсе көкпар шауып жатыр. Сөйтсе келеді де, жа полицейскийлер келеді ғой енді. Жиналға болмай көкпар шаппаңдар, анау мынау дейді да. Бері қарай өтіп. Бір километр ар жаққа барып жалғастыра береді. Анау басқа аудандық. Жетісай ауданына өтіп кетті ғой, Мақтарал ауданынан ше. Мақтарал ауданының полицейскийлер ол ауданға жауап бере алмайды. Сонымен ана ауданның полицейскийлер келем дегенше көкпар тарқайды ғой. Бельгияның көкпаршылары Нидерландыға барып көкпар тартып жатқан сияқты ғой сонда. Сонда жүр ғой істеле төрес. Масқара. Айлық деп қалдың жаңа енді. Не болып жатыр? Бум болып жатыр ғой. Бүкіл Қазақстан дүрлігіп шулап. Ол енді бір источниктен шығып жатқан жоқ. Әртүрлі ақпарат көздері жазып жатыр. Оның ішінде расы бар, расы емесі де бар. Шамамен примерносы да бар. Мысалы да. Кеше жазды, мысалы Роман Изотовтың жалақысы 3.8 миллион болған, оны өткен жылы айтып қойған елім бір. Ол 3.8 миллион ол қоя берші, сен бер жақ Астанаға келсең де, бұл дар бо. Астанада 12 миллионнан алыпты адамдар. Не істейміз енді? Айна десе, айна. Айна 12 миллион теңге деген қанша? 24 мың доллар. 25 мың доллар. Бір жыл ойнады. Бір маусым, бір жыл. Бір жыл 12 ай, 144 миллион. Енді контрактісі 10 ай болған шығар енді. 11 ма? 120 миллион, 130 миллион алып кетті. Алды. Қақып кетті. Оның негінесі бар Дарбоның? Қақпашы да солай алыпты. Мысалы? Чондрич, Дарбо дегендер негінесі? Ана Йованш деген 19 миллион алды дейді. Жоқ, оның кінәсі жоқ енді бұл жерде кішкене. Оған біреу айтты, айлық осындай бар деді, ойнаймын давай деді, келді. Шамамен ойнаған болды, кетті. Ол сол сөйтіп тұрып бар ғой, Дарбо ертең бір жаққа барады, одан да жоғары жалақы алады мысалы. Қара берді. Қазақстанда қара жұмыс істеп жүрген адамдар ол жалақыны есіткен кезде кішкене енді былайша айтқан кезде обидно ғой. Обидно болса енді амал жоқ. Бір жылда даже ондай ақша көрмейді ғой. Енді сен футболшы болмадың ғой. Енді ол частный клуб болса, өзінің біреудің ақшасы болса жарайды енді. Кезінде болды, Аршавиндар 1 миллион 2 миллион алған кезде айтты, ол Қайрат Боранбаевтың өзінің ақшасы, өзі біледі. Енді көрдің бе, сол адамдар осындай жағдай болып жатыр, аналар 12 миллион теңге алып отыр, біз қарапайым жұмысшымыз, біздің айлығымыз 80 мың теңге деп жиналып, соны барып қағазға жазып, мәдениет түрде диалогқа шақырып, жанкүйерлері бар, басқалар бар, барып айтпаймын енді. Біздің не қатысымыз бар, мысалы да, түбіне келген кезде. Оның үстіне облысқа бөлінетін бюджеттің 70% футбол алып кетеді. Басқалар спортқа бөлінеді. Иә, спортқа. Астана, Астананы осы айтып жатырмыз ғой. Самұрық қазына, спорт қоры солар демек. Ең көп жоғары жалақы алатын Астананың футболшылары ғой Қазақстанда жалпы. Түсінікті, бұрыннан бар нәрсе ғой. Енді сен өзің айтшы, ол дұрыс па, әділетті ма жалпы? Енді клубта 5 миллиард 4.8 миллиард бюджет болса, әрине. Жоқ, нәтижесі жоқ қой, сол жағы ұят емес па? Қандай нәтиже? Мысалы, нәтиже жоқ деген оларға қандай мақсат қойды сен білесің ба? Чемпион болу керек шығар. Мен екінші орын алып тұрған еді. Чемпион емес қой. Тоже мықты ғой былай қарасаң. Топтық кезеңнен сәл қалды дей ма? Енді одан кейін қара. Топтық кезеңнен шыға алмады ғой. Топтық кезеңге кіргенімізді топтық кезең мақсат деп отыр. Топтық кезеңде бірде бір жеңіс жоқ қой, ана Дембо Дарбоның ана Загребке, Лудогорецтің бос қақпасына. Сұрақты былай қояйыншы, жарайды. Бұл енді әділетсіздік деп айтып жатырмыз ғой. Мысалға сол Дембо Дарбо мен Йованчич және бір үш футболшының Чондричтің бір жылдық жалақысына мысалға бір ауданда бір жаңағы жетісай секілді клубтың балабақша салады мысалға да. Жетісайдың бюджетінен ол үшеуінің жалақысы екі есе көп болып кетеді, мен саған айтайын.
балабақша салынуы мүмкін. Бір ауылда салынбай жатқан, бір ауданда салынбай жатқан, жетпей жатқан балабақшаның, аурухананың ақшасы осы 3 футболшының қалтасында кетіп жатыр деген сұрақты қоюы мүмкін ғой енді бір адам үйінде ойланып жатыр. Не деген сұмдық? Мен қара, енді қара. Енді түсіндіріп өтейін. Адамдар осылай пікір айтады, мынау мынандай, мынаған бүйтуге болатын еді, мынаған. Ей, ол үйте беретін болса, миллион проблема бар ғой. Ол футболға, спортқа да бөліну керек қой ақша. Ол футбол, спорт дегеніміз жалпы біздің қоғамымыздың бір бөлімі. Міне, медицина саған 100 теңге. Міне, оқу, білім, ағарту саған 100 теңге. Міне, саған спорт 100 теңге. Сөйт бөлініп жатқан жоқ па ол? Мысалы да? Енді бір футболист, бір бапкер айтпай ма? Анау медицинаға салынып жатқан бір аурухана салғанша сол аурухананың орнына футболшыларға футболға бөлейік ақшаны деп неге айтпайды? Дым пайдасы жоқ қой, мынаның пайдасы бар. Қалай сен? Жоқ, сен енді мысалға, сен аурухана салғаннан гөрі балалар тәрбиелейік, футболға бөлейік, ол сол дейін сау өссе мынау ауруханаға бармайды да, ол аурухананың не керегі бар? Мысалы, деп айтпай ма? Жоқ, Ермаш, былай ғой бұл жерде. Көзқарас кішкене басқа ғой сендерде. Жоқ, әлеуметтік мәселелер шешіп алмай, олай енді былай футбол ойнап, жағы, қыруар ақшаға футбол ойнап, керек ме деген әңгіме? Әлеуметтік мәселе ол да жеп тұр спортқа. Астана футбол клубы ешқандай да әлеуметтік мәселе емес. Бұл жердегі проблема қай жерде? Ол ана ауруханаға бөлінетін бинада жақсы еді деп салыстыру ол дұрыс емес. Сол біз дамыған осындай азаматтық қоғамда отырмыз. Конструктивті пікір айтуымыз керек, конструктивті сын айтуымыз керек. Ол аурухана сал, енді ол қарабайыр адамдар. Сол футболдың ішіне кеткен 4-8 миллиард теңгені Астана футбол клубы ақтап отқан жоқ. Міне өсіп сына. Міне жаратқан ақшасы, Дембо Дарбоға берген ақшасы мынанша. Оның орнында 2 нигериялық, 1 камерундық, 1 бразилиялық Жао Пауло сияқты футболист алу керек еді. Яғни ақшаны ішкі футбол клубы структураның ішінде дұрыс бөліне алмай отыр, бөле алмай отыр. Мынаусын мына қаржыға, мынаны мына жаққа, мынаны инфрақұрылымға, мынаны ФЦ-ға, УТС-ке деп бөліп, соны дұрыс шашамай отыр. Міне соған, солардың сынау керек. Сонда солардың соған миы жетпей ма? Жетеді әрине соны. Бірақ істемейді. Сосын дұрыс жеткізбейді. Мынандай да мәселе. Мына қараш, өзінің базасы жоқ. Офисі жоқ. Өзінің стадионы жоқ. Өзінің жетісіп отқан түгі жоқ. Офисі жоқ да. Офис жоқ, бокал жоқ, ручкасы жоқ. Енді соны кім істеді деген ой келеді. Міне, футбол клубының директоры отыр. Ол директор жетісі бол, олай істейді деймін да мысалға. Адамның енді кішкене обидно ғой. Сындырайын да енді қарасай. Әр нәрсенің өзінің орны бар. Сен мысалы Астана футбол клубының директоры. Астана футбол клубының директорының үстінде спорт қоры деген организация бар. Спорт қоры деген организацияның жанында Самұрық Қазына бар. Самұрық Қазынаның жанында түбір осының бәрін ақша бөліп отқан спорт министрлігі бар. Сонда кім? Мынау күнәлі ма? Астана футбол клубының директоры қате шешім шығарса, оның орнында тұрған спорт директор демек нашар футболшыларды алып қойған ғой. Дұрыс па? Иә. Мына инфрақұрылым, мынау база осындай нәрсемен айналыспаған стратегиялық бөлімнің басшысы. Дұрыс жасамаған ғой. Оған мынау дұрыс тапсырма бермеген ғой. Мынаған Астана футбол клубына қандай мақсат қойып отыр? Біздің билік соған 4-8 миллиард теңге берген кезде қандай мақсат қойды? Сендердің академияларың жоқ, футбол нелерің жоқ, чемпион болыңдар деген мақсат қоя салмасаң? Демек сол күнәлі, сондай адамдар күнәлі. Структура, сол министерствода күн сайын жиналады. Мынан бүйтейік, мынан сөйтейік, мынан бүйтейік. И, пожалуйста. Сондай мақсат қой, міне Астана футбол клубы 4-8 миллиард бөлеміз. Соны сендер бейтіңдер деп айтпай ма? Мынаншама ақшасын футболдарыңа, жа, чемпионаттарыңа, логистика, ОТС-ке барып келіңдер, дайындалыңдар. Қалған ақшаларыңның 1.3 миллиардына біз Астана қаласының шетінен жер бергенбіз, соның құрылысымен айналысыңдар биыл. Келесі жылы сол құрылысты тағы да жеткіземіз. Түбіне академия саламыз, 3 этаж ғимарат болады, төбесінде Астана деген жазу болады, мына жерде искусственный, мына жерде манеж бар, мына жерде тағы да бір тренажерный полис бар, мына жерде кәдімгі таза шөп өсіретін сондай бір алаңқай болсын. Қашан айтады соны? Білмеймін, қашан айтады соны. Сөйтіп айтпай ма адам деген бірінші? Сөйтіп айтпаса ол білген істе. Айтып жатыр ғой енді қазір міне осы жерде. Сосын енді қара, Астана футбол клубын біз жексұрын қып сынап отырмыз. Оның жанкүйері бар емес пе? Оның ішінде ойнап жүрген балалары бар емес пе? Жанкүйер жоқ қой сол. Бар ғой енді. 500-ден көп қазір. Жаңағы 1.5 мың. Астана барған сайын көбейіп келе жатыр ғой, айтып отырмын ғой. Биыл 11-ші класс бітіреді, олардың бәрі стадионға барады, сөйтіп кете береді. Кезінде жаңағы 2007 жылы Астанаға 1-ші классқа барған оқушылар скоро фанат болады. 20 мың болады бір күні өзі өсіп жүріп. Жас қала ғой бұл. Содан енді қараңыз, осыған тапсырма дұрыс қойылмаса, осындай мақсат қойылмаса, демек соған ақшаны бөліп отқан кім? Кім ақшаны бөліп отыр? Мемлекет кінәлі дейсің ғой енді. Конечно, әрине.
Мысалға ол адамдар кетті, "Мә, Дембо дарбодан аяқ бітесің" мысалы. Енді ойнамайды түк, икемі жоқ футболға, әңгіме жоқ. Бірақ оны біреу шақырып келген шығар осы жерге. "Дембо, давай, бізге алғыс" деп біреу кім соны шақырып келген? Мысалы, сен ана екінші жағын былай ойламайсың ба? Ол 12 миллион дейік жарайды айлығы, ол 12 миллион толық алды ма? Сон Дембо тұрады да, "Мә, 12 миллионға мен ойнап отқан жоқпын, давайте маған 3 миллион беріңдер" демейді ғой. Жоқ, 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 сен түсінбедің жағы. Бұрынғы система ғой жаңағы. А, иә, бұл бетон ба? Сосын басқа спортпен салыстырған кезде агент кім болды ол жерде, не істеді, ол ұзақ әңгіме. Ол енді явно 12 миллион алған жоқ қой. Басқа спортпен салыстырғанда да обидно да, мысалы, балуандар бар, боксерлар бар, джудаистер бар, 12 миллион деп тұрсың, иә? 10% да алмайды ау. Бізде басқа спорт. Енді көрдің бе? 10% алмайды бізде ше. Қуат Хамитов айтады, анау айтады, мынау айтады. Соның ішінде ақша көп болып баратқаны көп адамның нервіне. Иә, неге тиеді? Өйткені сен бір спортшысың. Күреске барасың, бір адамсың сен. Ішінде бір бүкіл ұлттық құраманың 11 бар етсін, бүкіл штабын мен айтып қалғанда 70 адам болады. Көрдің бе? Ол барады да Азия ойындарына барып 3-ші орын алып келеді. Оған 15 мың доллар береді, анаған береді, бүйтеді. Болды. Сол деңгейі сол. Оны ешкім көрмейді. Телевидениеде көп. Енді сен көресің мына, Азияда болған кезде бір рет көресің, 4 жылда бір рет. Олимпиадаға барған кезде бір рет көресің. О, шығып жатырмын, әлем чемпионы дейсің, ризабек деп қойсың. Молодец. Сонда әр турдағы ойын тұрақты көресің. Конечно, ол деген УЕФА Чемпиондар Лигасына қатысып 5 миллионға жуық ақша тапты. Оның ойыны күшті. Адамдар оған әрбір матч сайын 20 мың, 30 мыңнан Лига Еуропада ойнаған кезде барады. Сол мысалға олимпиада жаңағы жеңіп келіп жатқан күрестің бір балуан Қазақстан чемпионаты өтсе, сол балуан шолақ 5 мың адамдық ішінде бір 150-200 мың адам отырар ары кетсе. Енді өздерің есептеп көрсең, масштаб қандай ол жерде? Ақшаның әртүрлі деңгейі бар. Жоқ, жаңағыда бір команда, мысалы бір құрама сияқты да, 70 адам дедің, ана жерде 50 адам да. Әділетсіз ғой, мына жаққа 5 миллиард бөлінеді да, балуандарға мысалы шартты түрде 1 миллиардтай кетпейді жылдығына. Жылдығына. Соған лайық өйткен олар. Өйткені олардың ойынын ешкім көрмейді. Көрдің бе? Көреді, но аз. Балуандар естімесін десе. Жоқ, салыстырмалы түрде алғанда өте аз көреді. Мысалға деймін, Манчестер Юнайтед пен Астана ойнады. 30 мың адам келді. Халық риза. Ұлттық құрама ойнап жатыр. Билет таппай қырылып жатыр мына жақта. Мысалы да, Франциямен ойнап жатыр. Мбаппе, Бенземалар келіп жатыр Қазақстанға. Енді қалай? Бір күрес жарысын айтшы Қазақстанда. Осындай болды ма? 30 мың адам келген бір күрес жарысы болды ма Қазақстанда? Болған жоқ. Не дейсің? Болған дейсің. Кімге керек ол? Мысалы да. Ол 150 адамға керек. Мына жерде 1500 адамға керек. Деген сияқты ол салыстырма. Мына жақта пиара нашар ма, несі нашар? Әлемдегі нөмір бірінші спорт қой енді футбол деген. Ал бізде нөмірі бірінші спорт бокс қой. Қазақстанда ма? Білмеймін мен, ол сен үшін шығар, мен үшін футбол. Барлығы бокс дейді. Мысалы футболың бізге ештеңе бермейді, былайша алып қараған кезде. Иә, олимпиадаға шыға алмаймыз футболмен. Қазақстандағы тура қазіргі ең екі танымал, мысалға кім жаңағы? Бибосынов, Сәкен, тағы кім барады осындай? Санжар Ташкенбай. Екеуі боксасып жатыр дейді. Қанша адам барады? Егер кәдімгідей арена неғылатын болса барады. Барады деп 15 мың адам. Өткенде мысалы менде Астана аренаға барып ойнатасың ба соны? Жоқ, Астана. Сен адам кішкене ойланса, бокс ұстасатын кешендер, міне, Думан спорт кешені, Алматы арена, осындай 12 мың, 13 мыңнан аспайды. Сондайдың ішіне барып бокс жасады. Олардың деңгейі сол. А футболға дәу ғып соғады, өйткені адам болған көп барады. Жоқ, сен мына факторды да қарасай, тек қана ол Қазақстанға ғана бармайды. Ол келе жатқан, мысалы, қарсыласың Сан-Марино болса. Футболға көп бармайды. Иә, Сан-Марино болады. Сан-Марино болатын болса. Сан-Мариноның өзіне 20 мың адам келді өткенде. Биыл ғана толтырған шығар. Жоқ, ұлттық құрамаға өтіп кетуге болмайды ол. Ол құрама дұрыс. Біз Астанадан бастадық қой әңгімені. Сондай футбол клубының Брейда Блик секілді бір команда келетін болса Астанаға толтырмайды ғой явно. Тура бокспен бірдей болады оның да көрдің. Вот көрдің бе, бірдей болады. Соның өзі ең нашар команда келген күніңіз. Жоқ, жалпы мен ол спорттарға ешқандай қатысым, нем жоқ, ренішім жоқ. Ол да бір әжептәуір мықты вид спорты ғой енді. Адам боксмен айналысқысы келеді, біреу күресті ұнатады, біреу соған табиғаты бар. Енді айналыса берсін, оларға мемлекеттен ақша бөлініп жатыр. Бөлініп жатқан жоқ, былайғы жоқ. Бұл енді жалпы өмірдің өзі. Енді әділетсіз бөлініп жатса, соның ішіндегі федерациялар бар емес пе оның? Былай істесе қалай болады? Мысалы, лимит қойсақ зарплата футболшыларға, ондай қарастырылмай ма? Бұрын бір қарастырылған ол. Иә.
қиындау сияқты. Беларусия қойды, бәрі кетіп қалды. Кетсе кете берсін, қалғанымен өзіміз ойнаймыз. Бәрібір де сол, егер лимит қоятын болсақ, сол ақшаға да басқа біреу келіп ойнайды бізге шетелдік. Ол кезде мысалы агенттердің аппетиті шамалы нашарлайтын шығар, может. Қазір 12 миллион қойып отырмыз, иә? Жоқ, былай ғой, соны лимит қалай қояды? Жаңа мемлекеттің қаржысынан бөліну ге тим салынса. Мысалы сен Марин Томасовты алғың келіп отыр. Қатты нетті, бірақ сен оның жалақысын өзің бір демеуші табасың да, өзің қалтаңда шығарасың. Сүйтіп алып келіп жасасаң, от сонда болады. Ондай болмай тұр ғой, мысалы мемлекет тарапынан лимит қойса. Жоқ, жоқ, бұлай емес әңгіме. Ол мемлекет лимит қоя алмайды ғой оған. Әркім қалай санап жүрсін. Бірақ ауыз ғой, бір тапсырма берсе қойылады ғой біздің елде. Біздің елде енді біздің елді бір андай қып тастамасаңдаршы бүйтіп. Совет үкіметінде кезінде деген сияқты. Социалистік мемлекет емес. Бұл жерде былай ғой әңгіме. Біз мысалға футболдан ақша бөлініп жатыр, қыруар ақша, бірақ ақшаны жылда қысқартып жатырмыз. Миллиард 200-ге шейін қысқарды. Қандай керемет. Ғаламат деп айтамыз да, өз-өзімізді алдаймыз. Иә. Бірақ сол ақша. Ол қара, миллиард 200 бөлінгенімен, мына жақта сен задача қойып, 3-ші орын алдың чемпионатта, келесі жылы Еврокубокта ойнайсың. Еврокубокта ойнау үшін саған қосымша тағы да тендер арқылы ақша бөлінеді. Жалпы алған кезде бұрын бөлініп жүрген 6-7 миллиард теңге бәрібір әртүрлі жолдармен саған түседі. Әкімдерге байланысты. Иә. Енді әкімдерге байланысты болғанда ол облыстың ішіндегі әкімдер ғой енді. Біздегі мысалға енді атын айтпай қояйық. Біраз клуб солай қаражат алды ғой енді бюджеттен. Түптен келгенде бәрі мемлекеттің ақша алып жатыр да солай. Солай істелініп жатыр да ол, сол жағын ұмытпаймыз. Бұл шынымен де Дембо Дарбоның оның ешқандай да кінәсі жоқ. Ол хат білмейді, не отқанын да білмейді ғой. Ертең тұрды, заттарын жетіп кетіп қалады. Кетіп қалды ғой енді ол. Кетіп қалды. Жоқ. Да, әділетсіз алып жатыр. Әділетсіздік иә, содан. Ал әділетсіздік бұл жерде ақша бөлінген кезде болып тұр мысалға. Сен боксыңа жаңағы кеше естідік қой қанша бөлінетін мысалға. Бір жылда мысалға қанша дейді? 46 миллион бөлінген кездер болған. Оның өзі айлыққа. Тек қана айлыққа, иә. Бокс федерациясында да мемлекеттен мысалға. Пожалуйста. Бұл жерде не енді әңгіме қараса, бір клубқа бөлінетін ақша 6-7 миллиард, 5 миллиард, 4 миллиард теңге. Ал бір федерацияға бөлінетін ақшаның өзі ең көп бөлінген қанша деді? 800 миллион деді ма? Кезінде сондай болған деді. Әңгіме осы ақшаның бөлінетін жерінде болып тұр. Ақша көп бөлінгеннен кейін оны игеру керек болып тұр. Оны игеру үшін мықты футболшылар әкелесің бәрібір. Мысалға Ордабасы чемпион болды. Кімнің арқасында? Легионерлердің арқасында. Сарасқақ қағы берген дейді. Оның да арқасында, бірақ енді Макаренко сынды футболшылар болған. Болмағанда білгенсің. Көп ақшасы кететін судан ғой. Мысалы Барысқа көп ақша кетеді дейміз. Ана самдер ол 3 күн сайын бір жаққа самолетпен барып отыр ғой. Магнитогорскқа барады, бір күн тұрады, Тюменьге барады, Омскке барады, сөйтіп солармен ойнайды. Ол енді масқара ақша ғой. Ол тоқтамай ойнап отыр. Сен боксерсің, боксерға бөлесің, бір ай бір салдың ішінде 300 деп атауы мүмкін ол. Зато сен 4 жылда нәтиже көрсететін, Қазақстанды әлемге танытатын солар емес па? Олимпиададан алтын алса. Ол былай ғой, сен нәтиже көрсетесің, нәтиже көрсеткен кезде саған ақша беріліп жатыр ғой боксшыларға, оны мойындау керек. Жоқ, ол жегенің қалтасынан бөлініп жатыр ғой. Жегенің қалтасынан, енді ол федерация қалтасы. Неге мемлекет 250 мың доллар береді ғой? Олимпиада чемпионы. Мемлекет, иә, ол кезде береді, иә, ол кезде келсем. А былай нелерде көбісінен жекелері мемлекетті жоққа шығармаймын, бірақ былай да көп көмек келеді да. Білмеймін. Бұл жерде не проблема, айтшы? Мысалы футболдың танымалдылығы көп па, мыналардың танымалдылығы аз ба? Енді соны жаңағы ақша бөлінгенде есептейді. Ақша бөлінгенде көп бөлінеді футболға. Жоқ, сон не үшін солай деп тұрмын ғой мен енді. Солай жүйе, солай қалыптасқан. Команданың ішінде адам көп қой енді структурада. Мысалы айтып отырмын ғой, өткенде айтып отырмын мысалға. Атырау футбол клубы дейік, мысалы үшін. Қайсар футбол клубы дейік. Ішінде 600 бала тренер курсы бар. ФЦ-да. Точно 600 ба? 350 қазір 600 көбейтіп жатыр енді. Енді басқа клубтарда бар ғой сонда? Иә, иә, жарайды. Әр 13 команда бар. Соның бәрін ақша бөлінеді. Екінші лигадан дейтін команда бар, бірінші лигадан дейтін командасы бар, кейбіреуінде бар, кейбіреуінде жоқ. Мысалы, ол да бір әжептәуір профессиональный клуб бар. Деген сөзде командасы бар. Солардың бәрін есептесең 600 бала. Клубтың өзінде 100 адам жұмыс істейді. 700 адам. 700 адамға бөлініп отыр ғой ол ақша, көрдің бе? 1-2 миллиард деген 700 адам. Оған дейін қара, солардың матчына апта сайын қанша мың адам барады? 7000, 8000 адам барады мысалға да, Қызылордада, Қайсарда. Биыл барды ғой енді. Одан аз демей ақ қой, барды мысалға. Енді қара, ол деген мәдени іс-шара. Әр апта сайын адамдар барады, жанкүйерлік етеді, қызығады. Бұл деген шамамен бір 7-8 мың адамды жалпылама футболшысымен, жанкүйерімен, қасында жүрген айналасындағы адамдардың бәрін қамтығанда бір қаланың 8-9 мың адамы вовлечен осыған.
осындай салауатты өмір салтына барып атыр. Ол деген өте тамаша үрдіс, жақсы нәрсе. Мәдени іс-шара, клуб бар, стадионға адам жиналады. Осылай-осылай қалыптаса тәрбие, балалар оқып атыр, жаттығып атыр. Олар бір жыл кетеді. Одан кейін басқа балалар келеді, орындарына түлектер келеді. Соның бәрі 1 миллиард 200 ақша бөлінеді. Одан кейін о балалар, кішкентай балалар жаңа Қазақстанда 14-15 2017 дегендер пойызбен Шымкентке жарысқа барады. Таразға барады, кейбір клубтарың алау, самолетпен ұшып Оралға барады. Мысалы, футсаларың жарысы бар, оларың ақшасы қайықтан кеп отыр. Кішкентай балалар бармай ма оларды? Олар гостиницаға жатпай ма? Соның ақшасы қайықтан кеп отыр. Бір футсаға 400 миллион теңге ақша кетіп қалады бір жылда. Футбол орталығы деген. Жаңа бұл жерде кішкентай. Соның бәрі, сол бокста сондай нәрсе бар. Бар ғой. 10 жасаралар, 12 жасар балдар жарысқа барады. Әрбір сенбі сайын бір жаққа барып шықпайды шығар енді. Барлық құрамалар. Олар үш айда бір жарысқа барады. Егер жаңағыдай. Олар бір аптада бір жарысқа барады. Бәрі егер жаңағыдай нәрсе басқа спортқа да бөлінсе, 1 миллиард ай сайын, апта сайын олар да шоу істеуге дайын да. Шоу істей алмайды ол былай ғой. Өлі бокс бізде мысалға қатты, бұдан да қатты дамып, біз әр олимпиадада мысалы кемінде 3-6 дәрежеге жету үшін мысалға да, ондай ақша бөлгеннен кейін легионер алып келуге тура келеді. Бокста ма? Yeah, бізде қай салмақта ақсап тұр? 75-те жоқ па? Кубалық шақыр. Бір кубиністі. Алда жаңаға 12 миллион Дембо Дарбон айлығын соған қой. Соған задача қой. А, баяғыда болды ба? Лалиев дегендер болды ғой, күресті. Жоқ, Астана Арландарында да болды ғой, ол жоқ емес. Сосын ол саған әлем чемпионы деген медалін алып береді, жаңағы олимпиада чемпионы деген медалін алып береді. Хырвой кім еді? Хырвович қой, Филипп Хырвович. Карьерасын аяқтайды да, несіне кетеді. Әзербайжанда болды ғой осындай, білесің ба? Әлі де бар ғой Әзербайжанда. Никанор Медлилер баскетболистерге ойнайды ғой Әзербайжанның. Жоқ, Әзербайжаннан анау күміс алып қалған кубалық бар ғой Риода. Арлен Лопес. Әлі де бар ғой Әзербайжан практикасында ондай басқа тек қана. Арлен Лопес емес па, мама? 80 кило салмақта шығады. Енді мына мәселе, взнос 50 миллион. Қалай ол? Нормально ма? 55 миллион деді. 55 па? Аз ба, көп па? Аз да көп те емес, орташа деп есептеймін. Оны енді жыл сайын коэффициентіне бөліп есептеп отырады ғой енді. Ол Премьер Лигада ойнайтын сондай дәу клубтар үшін қатты бір проблема деп ойламаймын. 1-2 миллиард как минимум бюджеті бар клубтар үшін 50 миллион теңге деген шопақ. Ол ақшалар енді төрешілердің қызметіне кетеді ғой, былайша айтқанда. Төрешінің қызметі бір трансляция бар емес пе оның ішінде? Трансляция ПФЛ. ПФЛ-ға өткізбейсің мен ақшаңды, федерацияға бермейсің ғой. Сол екі нәрсеге кетеді ма? Турнирді ұйымдастыру жалпы соның несі ғой енді. Судья жібереді самолетпен, оның айлығын ПФЛ-ға өзі төлейді, гостиницасын өзі төлейді, гонорарын береді. ПФЛ-ға жаңа түсіретін ПФЛ-ға үш оператор жібереді, режиссер жібереді, анай хабарат, мен хабарат, ВАР деген бар қазір қосылды, оның адамдарын жібереді. Соның бәрі сол ақша кетеді. Қазір енді инфоповоды өте аз ғой футболда, иә, маусым әлі басталған жоқ. Сол кезде мынандай жаңалықтар шығады ғой, не керегі бар дейді осы жаңалықтардың. Ордабасыны келесі маусымға жібермеуі мүмкін деген сияқты ше. Ол неге сүйеніп жазады сондай жаңалықтарды? 3-4 клубты айтты ғой келесі маусымға. Каспи бармауы мүмкін, Мақтарал қатыспауы мүмкін, оның барлығы 75 қатыспауы мүмкін. Не үшін ба? Ақпарат бар. Бір инфо не шығар? Нені жаңағы 55 миллионды төлемеген үшін ба, немесе ПФЛ каналында қарызы бар ма? Төлемейтіндер де бар ғой. Қарызғы ПФЛ. Қарыз ғой солай. Қаңғақ сатып жүрген клубтар бар ғой. Одан кейін былай ғой. Жаңағы ПФЛ мен федерацияның ортасында мынандай ұйым бар, сертификация, жаңағы лицензиялау деген бөлім бар. Иә, сол иә. Сол барады да мысалға мына Ақтаудың стадионын көреді де, мына жерде футбол ойнауға болмайды, 21-ші ғасыр болып жатыр. Мынаның асты цемент, шеті цемент, жан жағы цемент. Болмайды мына жерде. Мынаны хотя бы газон ауыстырсаңдаршы дейді. Бетон ауыстырамыз бір айдан кейін дейді. Бір ай, бес дейді болды. Ну, чемпионат басталады. Ойнай берейік пока дейді. Ойнап, көктем болсын дейді. Вот. Енді майға жақындап қалдық. Сіз ауыстырмайды ғой газоншы. Маусым бітеді. Бітеді, сосын тұрады да анау кісі жынданады да ойнамайсыңдар дейді ғой. Лақтырып кеткен кезінде. Стадион жоқ. Вот осындай осындай шығар. Анау жаңағы взнос төлемеген бар. Мен енді бір айтсам ба, айтпасам ба? Айтсам бар. Тарап кетер енді, керегі жоқ деп ойлаймын. Бір сондай бір жаман сөздер бар. Лақап аттары бар. Тарасын. Қазақстандағы көп деген клубтың лақап аттары бар.
Кидала, мидала деген сияқты. Сондай-сондай, иә. Қарызын бермейтін жандай бір болады сонда. Адамдар аттарымен сүйіп айтатындар бар. Енді әр клубтың өзінің сондай. Қай өңірлерде? Ешкім сау емес. Ешкім сау емес бұл өмірде. Шығарасын айтайын да. Мен жарайды, әңгімені осы мындай ақпарат шықты ғой. Қаншалықты рас? Қазақстан Суперкубогы Турцияда өтуі мүмкін деген. Турцияда өтуі мүмкін емес, өтеді менің ойымша. Қойшы, жақсы. Нақтыланып қалды шамамен. Барамыз ба? Біріншіден қай стадион, қай қала? Енді Анталия деп отырмыз. Анталияда жалпы стадион көп па? Бір стадион жетеді ғой. Бізде ол Ордабасы мен Тобыл бар ойнай салған ол қызық емес. А формат қалай? Формат сол 4 клуб ойнайды. Бірінші жербе болады да, бір-біріне түседі де, жартылай финал. Жартылай финал. Одан не пайда? 2-ден 4-ке 5 ойын бола ма сонда? Мысалға, шетелдік клубтар, испаниялықтар Сауд Арабиясына барып ойнап отыр ғой, 2-3 жыл. Оны өздері шақырып отқаннан кейін. Иә, ол коммерциялық проект ретінде қарайды. Біз енді ойнағанға ақша табасың ол жерде. Біз Түркияға барсақ сол, ол стадионға кім келеді ол? Кімге керек түрік тілі? Футбол көріп болғанда қазіргі футболды бұлар медиа нарық арқылы, жаңағы трансляция арқылы көп қарайтын болып тұр. Иә, көп қарағанда, көп қарағанын біз мысалға Астана Аренада болып отқаннан бәрібір пайда жоқ букмекерлік кеңселерге. Көрдің бе? Жарнама берушілерге деп айтайық. Телевидениядан біз Қазақстанда отырып көре береміз ол ойынды. Тіпті Түркияда мен саған айтайын, біздікінен күшті түсіруі мүмкін. Мысалы, соны түсіріп атса, керемет болып атса, жарнама кетіп атса, сөйтпен не салуға болады. Одан кейін екіншіден бүкіл Қазақстан клубы сол жерде жүреді. Тура сол кезде Анталияда жүреді ғой. Жаңағы қатыспайтындар может қайтып кетер, бір екеу әшейін ойынды көріп кетейік деп қалуы мүмкін самолеттеріне байланысты. Одан кейін Қазақстанға алып келіп ойнатайын десең де стадион жоқ енді өзің. Алматы как раз сол кезде. Сосын Түркиядан екі компания демеушілік жасайын деп отыр. Давайте ойнайық, біз студия береміз, не береміз, стадион береміз, ойнаңдар, біз түсіреміз. Өзіміздің телевизияға сатамыз. Қандай стадион ойнайды? Қандай жаттығу алаңы сияқты стадиондар бар кішкентай? Сондай стадионда емес пе әйтеуір? Анталияның шетінде какой-то бір ауылды айтайын мен саған. Соның ішінде мен саған бір өміріңде көрмеген стадиондар бар білесің бе? 20 мың, 30 мыңдық стадиондар бар ол жерде. Ешкім білмеген әлі күнге шейін. Ауылдық жерлерге. Сөйтіп соқсаң ғой. Университеттің стадионы ғой анау. Өткен жылы ұлттық құрамамыз ойнаған 15 мың адам сияқты. Университеттің стадионы. Сен мен саған айтайын, қонақ үй бар ғой, Титаник бар. Соның стадионына барып ойнай берсең де болады. Супер. Мардан Палас, Титаник, не бар? Миракл. Миракл, Спайс. Е, миллион гостиница бар ғой, подряд тұр ғой. Соның кез келгенде стадион бар. Барды ойнай бер. Оқ жетпесін стадионда мықты. Енді қазір қазақстандық клубтар жаңа жыл бас, енді жаңа жылымыз басталды ғой енді. ОТС-қа ағылып кетіп жатыр біртіндеп. Аха, 5-і ертең жиналыс болады Акиматта. 6-сы күні жиналыс болады, 7-сі болады. Кейбір облыстар 9-да шешіледі кабинеттерде. Ойнамайсыңдар деп айтса, ойнамайсыңдар. Болды. Содан ары қарай 10-ына қарай самолетке билет алып ұша бастайды. Кейбір біздің қазақстандық клубтар бар, енді біздің ПФЛ-ның қаңғақ сатқан былай тұрсын. Турцияны қарызға тығып жібергендер бар ғой. Иә. 2 жылдап бермей жүргендер бар. Ол жақта. Біз қашан барамыз деп. Түркия бармай ма? Түркияда бар мысалға, мен Бачат деген кісі, жаңағы түркті танимын ғой. Өткенде Самат Отарбаев айтқан кісілер ғой, шамамен. Кезінде таксовать етіп жүрген адамдар ғой сол, біздің қазақстандық клубтарды ары бері тасып жүріп, автобус сатып алып, екінші қай салып, сөйтіп күшейіп, бір күні барсаң кеше мерспен жүр ғой адамдар. Байып кеткен уже. Стадион соғып алған дейсің. Солардың бәрі кезінде таксовать етіп жүрген адамдар едім Қазақстанда, сол түріктер. Осы жақта туған жаңағы. Менде тағы бір сұрақ, енді өзің шығарып атсын сұрақтарды. Жаңа түсірілім деп қалдың ғой. Трансляция. Иә, трансляция. Биыл ПФЛК құрама ауысқанын білеміз, ескі ұжым кетті. Жаңасы келіп жатыр деп. Трансляцияның сапасы қалай болады? Қанша камера? Жанкүйерлерге ыңғайлы бола ма, болмай ма? Өткен жылғымен салыстырғанда күшейеді. Былтыр да сөйтіп айтты ғой. Повтор. Салыстырмалы түрде күшейіп отыр деп есептейік енді мысалы да. Повтор күшейеді.
Офсайдты анықтай алмай қабатқан кездер болды ғой. Офсайдты АПЛ-ды да анықтамай отыр ғой, анықтай алмай қабатыр ғой кейде. Сондай-сондай ол проблема болды. Орда басының Астананың қақпасына кірген болды. Бір жанкер түсіріп, жанкер түсіріп алған. Соны несімен анықтадық қой? Кірген екен ғой, кірген екен ғой. А, норма баспен тепкен Ирланды ұрды ма? Брат алып шығады, Зарусский алып шыққан. Зарусский алып шыққан кезде ше. Енді істейміз енді, амал жоқ. Зарусский бойына кетті. Қалай болады енді? Бұл Манурсын гол кірген жоқ дейді. Кішкене Темірлан Ирланды. Жақсы кірді дейді. Қандай адам? Мен пока біліп тұрған жоқпын, кім не істейтінін. Енді басталады ғой. Жоқ, сонда маусым басталуына аз уақыт қалды. ПФЛ-ға команда жинап үлгермеді ма? Мен біріншіден ПФЛ-ға істемеймін. Ой, не болып отқан білмейді екен. Жоқ, енді инсайт анау-мынау жоқ па деп отырмын. Бір ресейдің азаматы келген білем, осы продакшнды жасаймыз, продакшнды алмастырамыз деп. Сосын осыған дейін істеп келген Олег Кунгуров ол спорт плюс деген арнаға кетіп қалды. Оның орнына енді басқа адамдар келеді деген сөз. Енді команда сауысады, кішкене бір өзгерістер болады деген пікірім бар, ойым бар. Менде енді идеялар бар, егер мен шақыратын болса ПФЛ-ға. Жаңағыдай, баяғана Каспортта істедік қой, сұхбат алып, журналист болып, стендап ашып, матчтан кейін Ютуб қой, тегін қой мысалы да, эфирге сұрап отпайсың ғой. Хоккей болып отыр, қазір қой отырайық деп отпайсың да. Биыл жалпы оның сапасы, түсірілімнің сапасы былтырғыдан төмен болады. Өйткені неге? Стадиондар жоқ қой. Астана арена жоқ. Мысалға Казгудың стадионында барып ойнаса, Астана футбол клубы, ол қандай сапалы түсірілім болады ол жерде, өзің ойласай. Сондай нәрсе ғой енді. Мысалы Биіктің стадионынан бар ғой сен. Кран жалдау керек қой. Биіктің стадион көргенсің ғой? Иә, иә. Ол жерде качествоны сен түсіре алмайсың бәрі, қала қалама. Свет жоқ екен. Техника болса түсіруге болатын шығар енді. Күнде дұрыс түспейді деп қой. Свет жоқ қой. Кінәлесің. Ауа бұлтты болып келсе қараңғы болып кетеді картинка. Е, сағат 6-да басталған матч, екінші тайм тас қараңғы болды ғой. Таппай қалдық қой. Сол жағына да қарау керек. Виктор Брага жүгіріп келе жатыр екен ортада. Ол жағына біз қарау керек емеспіз ғой, ол жағына ұйымдастырушылар қарау керек. Иә, мен саған одан сұрақсын айтайын. Короче, былай болады ғой. Мен звондаймын, осындай не істеп жатсыңдар деймін ғой, сағат 6 ғой, Ақтауда ойнап жатыр. Шаң мынандай топалаң бүйтіп жүріп өтеді ғой, түк көрінбей қалған. Сөйтсе кешкі сағат 8-де енді плюс 50 градус қой енді Ақтауда көз. Ойнайық десек болмайды дейді, свет жоқ. Осыдан бір жыл бұрын тендер арқылы 400 миллионға Қытайдан лампочка келген, ол бір жыл жанатын лампочка келген, ол күйіп кеткен. Соны ауыстыру керек. Қытайдан лампочка келе алмай жатыр ғой қазір. Тендер жариялау керек болып тұр. Содан жаңағына биікте свет ол атымен болмаған, ол биікке в принципе керегі де жоқ ондай светтің де, мысалы. Ойнамасаң ойнама дейді ғой. Ол әшейін тренировочный полилар ғой. Содан жаңағы Қыран мен Академия оңтүстікке бір команда ойнап жатады ғой. Кешкі сағат 6-да бастайды. Өйткені ары қарай ойнауға болмайды. Свет жоқ. ПФЛ-ның жаңағы регламенті бойынша сол жерде тұр. Сөйтіп жаңағы орталық қорғаушысы айтады ғой матчтан кейінші маған. Бүйтіп кетіп бара жатқан кезде қасыман жаңағылардың шабуылшысы әшейін жүгіріп өткен кезде 55 градус андай жалынмен өтті дейді. Баня болып отыр дейді. 10 минут сайын тоқтап водопой. Ана адамдардың басы ауырып кеткен, басы миы қайнап кеткен. Короче, в общем, бір адам өлмей, бір футболист сол жерде 55 градуста жүрегі тоқтап қалмай. Оның светін ешкім жөндемейді өзі. Обязательно бізге бар. Пәленбай миллион ақша жұмсап Қызылжардың стадионын күрделі жөндеуден өткіздік деп берді ғой, ертең көреміз ғой соңында. Қайдан бір өзгергені? Қызылордаға бірінші транш бөлініпті дейді стадионда. Иә, 30% бөлініп қойған. 30% иә. Иә, стадион. Стройка қашан басталады? Басталады, ана жыңғыл не тұр ғой, соның бәрін тегістеп трактормен кәдімгі жұмыс. Әйтеуір басталып кетсе жақсы ғой, салынса жақсы. Шымкентке ше? Шымкент олар да айтты, бастаймыз деп. Олар да бір жаңағы мынау комиссия мүшелерінің қорытындысын күтіп отырмыз дейді. Содан кейін олар да бастамақшы. Сондай жаңалықтар бар. Астанадан 5 ойыншы кетіп қалды иә? Астананың 70% кетейін деп жатыр ғой жалпы. Кететін шығар. Оның үстіне биыл Астана аренада емес. Жағдай. Одан кейін руководство ауысты, Саян Хамитжанов келді ол жаққа. Жоқ, жинап алады ғой сондай деңгейдегі футболшыларды ол. Шертіп жүріп таңдап алып келеді ғой, ертең көресің ғой. Жоқ, қайда ойнайды, не болады деген ғой. Мен айттым ғой, Казгудын ойнайды болып тұр ғой. Кәдімгі Казгудың біз ойнаған стадион. Хантенгри стадионында иә. Енді қайда ойнайды енді? Алматыда жаңа жаттығатын жер жоқ қой. Мысалға қайда не жоқ қой. Ана бір стадион бар еді ғой. Сатпаевтың ба? Қалай еді? Бір команда ойнады ғой, Алматының бір командасы. Оған баруға болмай ма? Іле Сәулет па? А. Жоқ. Іле Сәулет па? Біреу ойнады ғой. Нархоздың стадионы. А, ол сол кезде сол Астана
ойнаған сол кезде, Астана енді. Нархоздың стадионы сол шам емес. Ол болмайды ол енді, ол масқара. Ол сол кезде новый жасанды алаң түсіген ғой, содан кейін ойнады ғой. Сол Нархоздың ойынында мен барып көргем, сол жандос берек ой. Тихонов, Титов, Юран дегендер баспапкер сол ойнайтын еді. Жаттығатын еді Ақтөбе. Енді ол уже болмайтын шығар, енді нашарлап кеткен шығар қазір жағдай. Ол болшын былай ғой, либо Шымкентке барады, либо Алматыда қалып ойнайды. Астананың проблемасы ол өздері шешіп алады ғой. Жоқ, сосын июльдің бір күніне дейін үлгереміз, стадионды береміз деп айтыпты ғой. Астана арена футбол ойнай беруге болады депті ғой. Сосын маусымның аяқталарға келген кезде қайтадан жауап сайтта оны ашылу салтанаты ғой, бір 10 күн десе. Жоқ, сол жақта көкпар ат спорт түрлері соның ішінде болады дейді ғой. Бірдеңе төсейді деген ақпарат. Мен жай әшін ашылу салтанаты ғана болады деген деп. Нақты нақты емесін білмеймін, бірақ жоқ, көкпар ипподромда болады. Жоқ, көкпар емес, андай ипподромдар бар. Кейбір андай бір конкурс сияқты, садақ ату деген. Садақ ату, жамба ату ғой. Шоқ келеді. Тағы не бар? Может быть, сондай нәрселер бар. Аударыспақ. Сондайлар может стадионда жасайтын шығар енді. Сол үшін ана видео түсірген әдемі ғой арена. Иә, сол үшін ана көгал деп айтуға келе ма? Жасанды алаң. Жасанды алаң деп айтсақ дейді, орнына басқа нәрсе төсейді дейді соның. Естуім бойынша енді нақты нақты емесін. Жарайды енді достар. Қоя берші. Болды онда. Рахмет келгендеріңе. Ал құрметті көрермен, рахмет сіздерге. Пікір жазыңыздар, пікірлеріңіз маңызды.